Былтырғы Ұлытаудағы құрылтайда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев әлеуметтік желіде ескі кадрмен жаңа Қазақстанды қалай құруға болады дейтіндер бар. Бұл орынды сұрақ. Бірақ негізінен кадрларды біртіндеп ауыстыру керек. Тіпті кезінде Ресейде, Қытайда, Иранда болған революциялардан кейін де бұрынғы режимнің шенеуніктері мемлекеттік қызметін жалғастыра берген деген. Осындай сауалдар екінші дүниежүзілік соғыста тас талқан боп қираған Германияның басшысы канцлер Конрад Аденауэрге талай қойылған екен. Билік лауазымды қызмет қана емес, ол ел алдындағы жауапкершілік деген Конрад Аденауэр осы немісімді тәрбиелеп, озық мемлекетке жетеміз депті. Жетті де. Германияның ұлы реформаторы ұлттық символына айналды. Қасым-Жомарт Тоқаев құрылтайда мемлекеттік қызметшілердің бойында негізгі екі қасиет болу керек. Бұл профессионализм, яғни нағыз маман болу және отаншылдық деді. Ел сенген азаматтарға мүмкіндіктер берілуде, ал олар тиісті міндеттерін орындамаса біртіндеп саяси сахнадан сырғып түсе бермек. Президент жарлығымен Даниал Ахметов Шығыс Қазақстан облысының әкімі лауазымынан босатылып, әкім қызметіне Ресейдегі елшіміз Ермек Көшербаев кірісіп кетті. 10 жылға жуық әкім болған Ахметов 70-ін әкімдік қызметте тойлап, марапат алып кетпек ниеттеді. Сол үшін Алматы Өскемен жолын бұқтырмадағы көпір құрылысын аяқтамай созып жүріп алды. Осындай жоспарлы салғартық кеше ғана қарауында болған Семей орманындағы апат өртке орындырды. Халық мүнесінен гөрі жеке басты күйттеген пенделік пиғыл басым түскенде осындай өкінішті сәтсіздіктер көбейеді. Уақытты алдаймын деп креслоға жамбастап жатып алу жақсылыққа апармайды. Тарих сабағы сондай. Абай облысының әкімі Уран Хаевқа президент сөгіс жариялады. Әкім өр себебін анықтап нақты шешімдерді жүзеге асырмаса отставкаға кетері анық. Өйткені кеше өртте екі Алматы қаласында жер жанып кетті. Көзге елестетудің өзі қорқынышты. Қазір өрт қолдан жасалған деген деректер көп айтылуда. Әрі ол белгілі ұйымдасқан қылмысты топтың көптен бері кәсіпке айналдырған қаскөй әрекеті дегенді жұрт әлеуметтік желіде ашық жазуда. Бас прокурор берік асылып, Абай облысындағы өртке қатысты қозғалған қылмыстық істердің тергеу амалдары жөнінде президентке баяндады. Күштік арнаулы органдар бірігіп, жедел тергеу тобы құрылғанын енді әкім министрлер Елін, Уранхаев, Сүлейменова, Ахметовтерден бастап, барлық лауазымды тұлғалардың әрекеттері мен әрекетсіздігіне құқықтық баға берілетінін мәлім етті. Президент тапсырмалары орындалады. Біз журналистер ол туралы еш нәрсені бүгіп жасырмай сіздерге жеткізіп отырамыз. Алғашқы зерттеуіміз. Бұл Абай облысындағы бір айдың ішіндегі екінші өрт. 22 мамырда Ресейдің Алтай өлкесінен басталған қызыл жалын Бородулиха ауданындағы 3000 гектар қарағайлы орманды жалмап кеткен болатын. Бұл жолы Семей орман табиғи резерватының 10% отқа оранды. Алғашқы өрт 3 күнге созылып, тілсіз жаумен күреске 852 адам, 201 техника, бір өрт сөндіру пойызы мен 10 тікұшақ жұмылдырылғанды. Ол кезде тек қызыл жалынға 7 шақырым жердегі Березовка ауылының 277 тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілді. Орман отқа оранғанымен орманшы дінаман еді ол кезде. Бұл жолғы өрт қарағайлы орманды да, қарағайдай азаматтарды да жалмап кетті. Күллі ел күңіренді, қабырғасы қайысты. Успенкова орманшылығында бірге қызмет еткен осы азаматтармен өте қайғырып тұрмыз. Өте қайғылы жағдай. Жүрегіміз ауырып тұр. Айтуға сөз жоқ. Халық болып жылап отырмыз. Нағыз батырлар батыр болып кетті өмірден. 11 маусымда ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Абай облысына келді. Қапияда қаза тапқан орманшылардың отбасымен, туған туыстарымен кездесті. Көңіл айтты. Қасірет еліміздің қайғысы, большая трагедия для всего нашего народа. Енді не айтамын, бекен болыңыздар. Будьте сильными в этой ситуации. Я понимаю, это большая потеря. Я поручил правительству оказать вам всемерную поддержку, будь это финансовая или какая-либо другая поддержка. Если есть
обращение к правительству, лично ко мне выскажите свои просьбы, обращения. Все эти обращения мы, естественно, удовлетворим. Конечно, умерших людей не вернуть. Я хочу сказать, что все, кто виноват в этой трагедии, будут привлечены к ответственности по закону. И в понедельник я объявляю по всей стране день траура. Дүйсен бүгіні бүкіл еліміз бойынша жалпы ұлттық аза тұту күні деп жарияланды. Президент осы сапарында жаңа төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпхановты таныстырып, салалық ведомствоның алдына жаңа міндет қойды. Мемлекет басшысының Абай облысына келуі жедел штабтың жұмысын жандандырды. Оқиға орнындағы адам мен техниканың саны артты. Алайда қапырғыстықпен үдей соққан жел өртті өшіруге мүмкіндік бермеді. Бородулиха ауданы мен Семей қаласының іргесіндегі бірнеше ауылға қауіп төнді. Облыс орталығына таяу орналасқан Бұлақ, Талитта, Половинка елді мекендерінің 200-ге жуық тұрғыны қалаға эвакуацияланды. Семейден 40 шақырым жердегі Бұлақ ауылы қара түтіннің астында қалды. Тіпті Шүлбі су электр станциясына қауіп төніп тұр деген әңгіме де тарады. Абырой болғанда өрт сөндірушілер бірде-бір елді мекенге қызыл жалынды жақындатпады. Күндіз желмен өршіген өртті түнде көз ілмей сөндірді. Түнде қызарып, енді көрініп тұрады да, түнде ұстау ұстаймыз. Содан кейін күндіз уже қайтадан жел көтеріп алады. Өрттің қатты болғаны сонша құтқарушылар шыдас бергенімен кейбір техникалар сыр берді. Шығыс Қазақстанның Катонқорағай ауылынан көмектесемін деп алып ұшып келген Саят Нұрсұлтановтың 19 жыл болған өрт сөндіру машинасы от алмай әуреге түсті. Ескі мына, біраз 86 жыл. 86 жыл, бірақ айтыр үшін жүріп тұр ғой. Е, жүріп тұр. Техникасын басса сиверіміз бар, Қарағайда да болдық, оның алдында. Енді мынандай қатты өрт болған жоқ. Қатты өртке қасқайып қарсы тұратын техникалардың тозып тұрғанын президенттің өзі де айтты. Еліміздегі азаматтық қорғаныс мекемелерінің материалдық техникалық жабдықталу көрсеткіші 69%. Функционалдық инфрақұрылыммен жабдықталуы 63% деңгейінде. Орталық және жергілікті атқарушы органдардың төтенше жағдайларға әзірлігі 70%. 650 мың гектар орманы бар Семей орманы табиғи резерватында да техника тапшы. Экология және табиғи ресурстар министрі Зүлфия Сүлейменованың айтуынша, биыл 1,5 миллиард теңгеге 15 өрт сөндіру техникасы мен басқа да құрал жабдықтар алынады. Биылға нақты Семей резерватына да тиісті қаражат бөлінді. Пожарный техника болсын, басқа да техника болсын, солардың барлығын мемлекеттік сатып алу шеңберінде алу жоспарланып отыр. Үнемі от пен судың ортасында жүретін төтенше жағдай министрлігіне де түбегейлі өзгеріс керек. Сала министрі Сырым Шәріпханов 15 маусымда 7 күн бойы өртпен арпалыста сыр бермеген әріптестерімен кездесіп, алғысын білдірді. 650 мың гектар орманның 60 мың гектары, яғни 10% жанып кетті. Десек те біз қалған алқапты сақтап қалдық. Алда атқарылар жұмыс көп. Өйткен өрт мүнімен тоқтамайды. Біз бәріне дайын болуымыз керек. Қандай техника, қандай құрылғылар болуы керек. Өрт сөндірушілер қандай киімде болғаны дұрыс, осының бәрін жан-жақты қарастыру қажет деді төтенше жағдай министрі Сырым Шәріпханов. Сложный был пожар. Не такой, как в учебниках писали. Бұл өрт бұрынғы өрттерден өзгеше болды. Өшіру өте қиынға соқты. Оқулықтарда жазылғандай немесе сіздерге академияда оқытқандай болған жоқ. Күннің ыстықтығы, ұйтқыған жел өртті сөндіруге көп кедергі келтірді. Әсіресе жел бір күнде сан құбылды. Орманның іші терең құм. Техниканың да адамның да жүруі қиын. Сондықтан осының бәрін зерттеп зерделеу керек. Мен осы өрт бойынша барлық материалды жинап, сараптамалық есеп әзірлеп, оқулық жазуды тапсырдым. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Абай облысына жасаған жұмыс сапарында өршіген өртті сөндіремін деп өмірін қиғандардың отбасына жан-жақты көмек көрсетуді тапсырған болатын. Облыс әкімі Нұрлан Оранхаев тілсіз жаумен күресте қаһармандықтың үлгісін көрсеткен 15 орман шаруашылық қызметкерінің туған туыстарымен кездесіп, баспана кілтін табыс етті. Үкіметтің осындай саяттың еңбегін елеп ескеріп беріп жатқан осы міне артында қалған семьясына ризашылығымызды білдіремін, артындағы қалған бала-шағасына. Енді осы жақсы өмір, жақсы осындай заман болсын. Алапат өрт кезінде Бородулиха ауданының Барышовка ауылындағы 2 тұрғын үй жанып кетті. Баспанасыз қалғандарға пәтер кілті берілді. Қарағайлы тұрғын үй ауданынан пәтер кілттерін табыстап отырмыз. Пәтерлер өздеріңіз көріп отырғандай жаңа, жарық, қажетті жиһаз бен тұрмыстық техника қойылған. Сонымен Абай облысындағы алапат өрттің екпіні басылды. Семейге эвакуацияланған тұрғындар үйлеріне оралды. Өзге өңірлерден
көмекке келген техникалардың алды қайта бастады. Қоламтаға су себу, құм төгу жұмысы әлі бірнеше күнге дейін жалғасады. Ал Қарағайлы орманға келген шығын көлемі қызыл жалын толық сөндірілген соң есептелетін болады. Абай облысынан Азамат Қасым Бергі Жобалайұлы, арнайы жеті күн үшін.